Ha jigitler qalaysыңдар аман эсен ба? Мына мен өзім автокөлігіме мынандай қазақтан нақыл сөзін жазып қойдым. Біздің атам қазақ мың ауыз сөзді бір ауыз сөзге сыйғызып ойын жеткізе білген ғой. Өз тілің бірлігі үшін, өзге тіл тірлігі үшін дейді. Қандай адам жазған? Қазір екінші бетіндегі тағы да осында бір тіл туралы нақыл сөз жазылған, соны көрсетейін. Мінекей екінші бетіндегі жазып қойған сөз. Тілі өлген ел, тірі өлген ел дейді. Әрине тілің өлгеннен кейін болды ғой. Ол халық құрдың ба кетеді. Жоқ деп есептеуге болады оларды. Сондықтан да өз тілімізді өзіміз қорғаштап, құрметтеп, аяламасақ басқа ұлттың өкілі еш уақытта жан ашымайды. Сондықтан да сіз боп, біз боп, сол қазақтың тілі биік өз тұғырына дәрежесіне дейін өз орнын табу үшін атсалысуымыз керек. Міне 30 жыл болды ғой. Әні міне тіліміз өз орнына келеді деген. Қаяқтан өзінің орнына келген? Әлі шұбарланып жүр тіліміз. Енді мына машинаның артындағы сөзді көрсетем қазір. Ана кейбір жігіттер бір қымбат машина болады ғой, Хамері, Джип болмаса бір керемет машиналар. Енді менің қолым жетпейтін, басқаның қолы жетпейтін. Соның арзан машиналар жол сұраса, жол бермейді негізі. Жол беретіндер сол өзіңнің машинаң пара бар, сол бағасы соған сәйкес келетін жігіттер жол беріп жатады бір-біріне. Міне мынандай сөз жазып қойды машинаның артында. Автокөлігің маңызды емес, адамгершілігің маңызды дейді. Әрине ең маңыздысы сол ананың сүті мен ұрпағынан, ата-анаңнан даритын қасиет қой адамгершілік деген. Ал енді кейде сол адамгершілікті ұмытып кетеміз да. Дүниенің құлы болып кетеміз да. Сол мінген көлігің, жаңағы бір отырған тағың, құрмет тұтатын жігіттер бар да. Солардың әйтеуір санасына сайлықалы ой салайын деп, әйтеуір көкірегіне мейіздей болса да бір мейірім ұялатайын деген ойменен осы сөз жазған едім. Егер мүмкіндік болса өздеріңізді жазып алыңыздар. Қазақта неше түрлі мақал мәтелдер, нақыл сөздер көп қой, жігіттер. Аман болыңыздар. Адам болу қиын, әкім болу оңай дейді. Сондықтан да адамгершілікті қасиетті еш уақытта аттап өтпеңіздер. Бір-біріңізге